Петропавлдағы су жаңа тұрғын үйлер қытымыр қыста жылусыз қалды. Аязда бүрсең қаққан 200-ге жуық отбасы бұл олқылыққа мердігерлердің салғырттығын кінәлейді. Айтуларынша мемлекеттік бағдарламамен берілген баспананың 3 жылға жетер жетпес уақытта қабырғасы жарылып, шатыры тесіліп, су құбырында ақау шыққан. Бүгінде сапасы сын көтермейді, ал жауаптылар ағаттығын түзеуге асықпайтын көрінеді. Мәселенің анық-қанығын әріптесім айтады. Петропавл тұрғыны Анар Әбдірахманова екі бөлмелі пәтерді мемлекеттік бағдарламамен алған. Алайда сол кездегі қуаныш бүгінде су сепкендей басылды дейді. Себебі баспана суық, жылтқыш, пешсіз мүмкін емес. Ыстық суда бірде болса, бірде болмай қалады екен. Обогревательді қойғаннан кейін сәйкесінше тоқты көп тартады да, ол басқа жағынан да біз тоққа да мысалы көбірек қаражат төлейміз. Авария болып өткенде 4-3 күн дей ма? Мүлде отопление болмады дейді. Насос сияқты бір проблемалардың жоқтығынан бізде мысалы ваннада ыстық су болмайды бірнеше күн деп. Біз 3 күн бойы үйде без отопления, ыстық сусыз осылай кішкентай балалармен бірге үйде тұрдық. Жылудан бөлек үйдің қабырғасында жарықтар пайда болған. Екінші жыл тұрып жатқан Михаилдың айтуынша жалпы баспана жөнді қапталмаған. Сапасы сын көтермегендіктен пәтерде жөндеу бастауға тәуекел еткісі келмейді. Көп жерде жарықтар бар, бір жерде ақау шықса, екінші бір жағы бөлініп жатыр, сондықтан жөндеу жасауға асықпаймын. Шатырда тесіліп су тама бастады, осы жылы өз күшіммен жамап шықтым, бірталай жұмысты өзіміз істедік. Жауаптылардан кеткен қатені тұрғындардың түзеуге шамасы жоқ әрине, сондықтан олар жергілікті шенеуніктерге үміт артады. Үйді түгел қарап шықтым. Шешілуі тиіс мәселе көп. Техникалық тексеріс жасалғаны жөн болған. Жауаптыларға олқылықты реттеп сапалы жұмыс істеуді тапсырамын. Үміт артқан өңір басшысы осылай дейді. Әкімдіктегілердің болжауынша құрылыс кезінде мердігерлердің жиі ауысуы осындай мәселеге әкеліп отыр. Енді шенеуніктер бұл түйткілді жазға таман шешуді жоспарлапты. Айта кетсек, аталған тұрғын үйді салуға кезінде 1 миллиард теңгеден астам қаражат бөлінген. Оразай Нұртайұлы, Азамат Елубаев, Алматы телеарнасы, солтүстік Қазақстан облысы.